Және тым болмаса мен балалармен кездесіп тұруым керек. Не десең де мен олардың әкесімін. Әкесі? Әкесі деген сөзді айтуға ұялмайсың ба? 17 жыл. Балаларыңның бар екен 17 жылдан кейін есіңе түсті ме? Иә, басында іздеп келе алмадым. Бірақ кейін семейге іздеп бардым ғой. Көмектесейін дегенде өзің емес пе жолатпай қойған? Сол балаларым жоқшылық көрмесін деп жұмыс іздеп кеттім. Және... Ершан, біз бәрін де көріп қойдық. Және әлі де кеш емес. Олар оқып жатыр. Сендерге ұялуға көмектесейін. Екеуіне көлік алып берейін. Оларға ақша да көлік те керек жоқ. Оларға нағыз әке керек болды. Нағыз әкенің мойнына асылып, ойнайтын балалық шағында қайда болдың? Енді оларға әке керек жоқ. Және? Балам, қара. Мына көлік келеді де, мына көлікті падам! Ну не? Маймура. Мынау қандай маймыл? Оның бір сапкасы бар маймыл. Олым, қарашы кім келді? Апа! Алтыным сол. Есіп жатырсыңдар? Ойнадық. Әкеңмен ойын ойнап жатсың ба? Үху. Не ойнадыңдар? Сосын ойынсақ пен... Құлыным сол. Қарының ашты ма? Кеттік тамақ ішеміз, е? Әкеңе тамақ дайындаймыз. Жүрек. Және? Және? Біз жеңдік. Мен екі қол салдым. Ойлаш, ең үздік ойыншы атандым. Сосын Алматының спорт басқармасының басықтары мен өздеріне шақырып алды. Енді бұйырса Алматыға кетеміз. Және? Ершан, бізге бүгін жарықтың ақшасын төлеу керек. Егер бүгіннен қалдыратын болсақ, ертең жарықты қиып тастай. Құттықтауыңа рахмет. Ершан, сен білесің ғой, біз сен үшін қатты қуаныштымыз. Біз сенімен мақтанамыз. Тек мына ойыннан түк шықпайды. Бұл ойынды қолдайтын адам жоқ, сен соны қашан түсінесің? Әрине. Егер маған сенім артпасаң, мені не шығушы еді? Мен саған сенем. Тек мына спортқа сенбейм. Ал мен сенем.
Балам, келдің ба? Қазір мен шай қояйын. Сен қолың жуып келе бер. Қазір. Бей бар шоқ ба? Ұйықтап жатқан шығар. Апа? Жаңа сізбен сөйлесіп тұрған кісі кім? Сырттарыңыздан байқап қалдым. Ескі танысым ғой. Семейде университетте бірге оқығанбыз. Алло. Алло, Олжас, қайдасың? Үйдемін. Өткендегі мәселе бойынша сөйлесейін деп едім. Қандай мәселе? Қазір барғанда анықтап айтамын. Мен қайда барайын? Жоқ, мен саған өзім барам. Шыға аласың ба? Жақсы, шығайын. Жарайды, онда келгенде хабар беремін. Ешанаға... Мен сізге мекен жайымды айтқан жоқпын ғой. Ұмытып барады екен ғой. Мекен жайың қандай? Әй, тоқта. Кел, көмектесейін. Ақырын. Жарайсың. Рахмет аға. Оқасы жоқ. Осында тұрасыз ба? Жоқ, бір танысыма келгем. Күтіп тұрым. Өзіңше осында тұрасың ба? Иә, жақында көшіп келгенбіз. Негізі Семейден. Семейден? Иә. Мен де Семейден ғой. Өзінен ба? Ескі Семей жақтан. Жерлес екенбіз. Мен де ескі Семей жақта туып өскем. Бірақ бармағалы көп болды. Ассалаумалейкум аға. Олжас, қалай? Жақсы. Бейбарыс, мен кетіп барам, сені кіргізіп кетейін үйге. Сіздер таныссыздар ма? Иә. Күн батып бара жатыр, сені кіргізейін. Жарайды. Сау болыңыз аға. Жақсы. Жақсы аға. Қазір шығамын.
Аға. Жүріңіз, отырып сөйлесейік. Жаңағы баланың бе? Иә. Не ғой? Олжас, дұрыстап бір жерге барып сөйлесейік. Жарайды. Көлік кешір. Жақсы. Ал, балалар, қараңдар. Мына элементті жасауларың керек. Дұрыстап қарап алыңдар. Міне. Техникасы қалай? Үйретпейсіз бе? Көріп тұрғандай. Сен көп сөйлемеші. Маған ақыл үйретудің қажеті жоқ. Қараңдар. Оу! Оу, тоқта! Бері кел. Осы дайындыққа қатыспай-ақ қойсақ қайтеді? Мына түрімізбен жарыста ешқандай орынға ілікпейміз. Айтпа, жаттығуды YouTube-тан көрсететін болсақ, мен де бапкер бола аламын. Олжас пен Айсұлу қатыспайын деп дұрыс істеді. Мұхтар Сұлтанұлы кеткен соң, менің де мына жарысқа ешқандай ынтам қалмады. Ей, Бергел! Ей, сен бала Бергел, ей! Ей, Бергел! Ей, сен бала Бергеш! Не айтып тұрсың сен? Олар шынымен қатыспауға бекінді ме? Айсұлумен сөйлестің бе? Жоқ. Хабарласпағаныма біраз болып қалды. Кеттік. Ал, Айсұлу, сәлем, қалайсың? Жақсы. Өзің қалайсың? Ойдағыдай. Айсұлу, мен сен қатты сағынып кеттім. Сен жоқта дайындықта қызықсыз болып кеткен сияқты. Мен де сен сағындым. Сені бұрын хоккеймен айналысқанды естідім, солай ма? Иә. Біз жақта бұл салаға көп адамдар қызығады. Бала күнімде достарыммен бірге үйірмеге барып, содан өзімде қызық кеттім. Ақшаны інің үшін сұраттың ба? Иә. Орынсыз болса да сұрайын. Бұл жағдайға қалай тап болып жүр? Ініміз екеміз үй жақтағы жасанды мұзайдың да
коньки теуіп ойнайтынбыз. Теледидардан спортшылардың әртүрлі қимыл әрекеттерін көріп, соны қайталайтынбыз. Бір күні Бибарс бір элементті істейім дегенде аяқтайып кетті де мұзға бел орнынан түсіп кетті. Солай болып қалды. Оңай емес. Кезінде менде хоккейші болған. Семейдегі Арс клубындағы құрамада ойнаған. Арс біздің клуб қой. Жалпы сізден жерлес болып шыққанымыз қызық болды. Анам екеуіңізді сырттарыңыздан көріп қап, бұлар бір-бірін қайдан таниды десем, сөйтсем бір университетте оқыпсыздар ғой. Оны анам айтты. Анаң солай деді ме? Иә. Иә. Бірге оқығанбыз. Айсұлу, бұл негізі дұрыс шешім емес сияқты. Өзің осы жарысты ұзақ күттің емес пе? Енді бұйырмай тұрған шығар. Сен бұлай тез беріле салмаушы едің ғой? Амал қанша. Білесің бе, Марат өткенде құлап қалған кезде жарысқа қатыса алмайтын болдым деп уайымдаған Айсұлуға ұқсамайсың. Айсұлу, сен маған басқа ештеңе айтпайсың ба? Таңшолпан, не оны жақсы көретін сияқты? Білем. Бірақ қорқам. Білмеймін. Бәрі қиын болайын деп тұрған сияқты. Қалай басталып кеткенін түсінбедім. Ол жарысқа қатыспайым десе, мен де қатысқым келіп тұрғаны шамалы. Тіпті жарысқа қатыспаймын деп өкініп тұрған да жоқпын. Үйіндегілер біле ме? Кеше жарысқа қатыспайтынымды естігенде біраз ұрыс болған. Ол жайында емес. Ол жас туралы айтып жатырмын. Үйдегілер Жанар тәтемен құдалық туралы сөйлескен сияқты. Бірақ аяқ асты бұл әңгіме қалай пайда болғанын түсінбедім. Бәрі осы Мараттың істеп жүрген шығар. Айсұлу, білесің бе? Кейде Маратты қатты аяп кетем. Орта жолға келген кезде өмірінен де, жарыстан да, барлық нәрседен. Таңшолпан, өтінемін, ештеңе айтпашы. Мен де қиналып отырмын. Аға, бағана сөйлесетін бір шаруа бар деп едіңіз. А, иә. Өзіңмен жақын танысқым келген. Ініңнің отасын қай уаққа жоспарлап отырсыңдар? Егер бәрі оңынан жүзеге асса, бір-екі айдың ішінде деп жоспарлағымыз. Түсінікті. Аға, сізге алғысым шексіз. Мен бұл ақшаны міндет түрде қайтарам. Қой олжас. Қарыз деп есептеңіз. Олай деме. Кез келген адам қолынан келсе, бұндай жақсылық жасауға міндетті деп ойлаймын. Енді әр нәрсенің сұрауы бар ғой. Мен бұл жақсылығыңызды ұмытпаймын. Қайтарам.
Апа, ауырып тұрсыз ба? Жай кішкене жүрегім қысылып, ештеңе етпейді, уайымдама. Апа, сізге бірден айтайын деп едім. Өтінем. Жанар ханымның көмегін алмай қойықшы. Балам. Апа, мен бізге отаға ақша беретін басқа адам таптым. Ол кім тағы? Жақында білесіз. Қайдан табыла қалды? Немене, мұнда Алматыда бәрі отаға ақшасын дайындап жүр ме екен? Сенімді адам өзі. Қандай екен қайдан білесің? Апа, ақырын бейбарыс есіп қоймасыншы. Оған айтпай өзіміз реттеге. Бейбарыс, тыңдашы. Бәрін жақсы түсінем. Кеше саған артық сөйлеп қойдым. Сенің орында болса, мен де намыстанар едім. Ал ақшаны кім берсе де, бәрібір. Бастысы, сенің мұрныңды бұзған адамдар болмаса болды. Сен ең жақсы інісің ғой. Сен аяққа тұрып кетуің үшін қолымнан келгеннің бәрін жасайым. Жақсы ма? Қане. Жақын бауыр. Сағындым. Мен де. Әсіресе, содан қайтатын кезді. Ертең дайындыққа барамыз ба? Ертең бос емеспін. Сәрсенбіден бастайық. Жақсы. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Айсұлу. Шынымен жақсы көресің бе? Солай сияқты. Кәне, суретін көрсетші. Сен ұйықтасаң ше? Көрсете салшы енді. Ұйықта деймін. Жарайды. Айтпақшы олжас, күндізі келген аға кім? Кім? Бағана таңертен келбеді ғой. Де ол біздің жарысты ұйымдастырып жүрген кісі ғой, Есжан ағай. Ол да біз секілді Семейден екен ғой. Өз мен де білдім. Әй, жәрет.
Алло, Жанар Алмасбек қызы, амансыз ба? Қалыңыз қалай? Мен сізбен сөйлесейін деп едім. Я, бірақ қалай бастарымды білмей тұрмын. Апа, Олжас қайда? Білмеймін, қазір келіп қалатын шығар. Олжас емге жұмсалатын ақшаны кімнен алатынын айтты ма? Айтқан жоқ. Оның ештеңені ашып жарып айтпайтынын өзің білесің. Үндемей жүріп бәрін бітіріп алған соң айтатын әдет емес пе? Марат, үйдесің ба? Апа, қалайсың? Қалай болушы еді? Бейбарыстың отбасы көмектен бас тартты. Демек, керек болмағанда? Өшірші мағынды. Апа, енді оларға ақша керек емес шығар? Марат, сен қалай-қалай сөйлейтін болғансың? Алмаса алмай-ақ қойсын. Жалын аспа енді. Мен бір нәрсені білсем, сенің өткендегі қылығың үшін алмай тұр көмегімізді. Түсінесің ба соны? Білем, сіз жүрегі кең адамсыз. Жұртқа үнемі көмектескіңіз келіп тұрады. Сіз сияқты қайырымдылық жасайтын адамдар көп қой. Бірақ олардың ешқайсысы елдің үйіне барып, жалынып атқан жоқ. Сіз асыра сілтейсіз. Марат, бейбарыстың отасына кететін ақшаны сен шетелге барып бір күнде жұмсап келесің. Соны білесің ба? Ал ол ота арқылы бейбарыстың өмірі мүлдем өзгеретін еді. Қолымыздан келсе, неге көмектеспеске? А? Апа, мен ақмақ емеспін. Мұның бәрін түсінем. Тек сіздің олардың үйіне бар, басыңызды кішірейтіп, жалынышты болғаныңызға күйініп отырып, неге елдер сияқты қайырымдылық қорының есеп жоғын аудара салмайсыз? Оларға ең бастысы ақша ғана керек қой? Қателесесің, Марат. Қайырымдылық деген тек қана ақша беру емес. Ол адамның жағдайын түсіну, басына түскен қиыншылықпен бірге күресе білу. Білесің ба соны? Солардың жағдайын түсінсін деп, сені үйіне ертіп барсам, үйлерің тар деп мені ұятқа қалдырдың ғой. Бейбарыста шаруам да болған жоқ. Осындай сенің без бүйрек боп өскеніңді әкеңнің көрмей кеткені жақсы болған екен. Мынау ұят емес пе? Ұят!
Мұтар. Маған өкпелісің білем. Менің тірлігім дұрыс емес. Менің сөзім жоқ. Басқа біреу болса түсінер едім. Бірақ жан досым, жотаңа пышақ ұрғанда. Енді мен әдейі жасаған жоқпын ғой. Түсінші. Мен тек бұйрықты орындаушы ғанам. Жоқ, сенікі дұрыс. Бұл жерде нағыз ақымақ мен екен. Отбасына ақша қайырбас деп кеткен адам үшін жан досын сатып кету де түк емес екен. Сезбеген екен. Сен не деп тұрсың? Отбасыма тіл тигізбе. Өтіріктеш. Өтіріктеш. Мұхтар. Мен қателіктерді түзету үшін алдыңа келіп тұрмын. Менің бұрын отбасым табылды. Олар осында тұрады. Айтсам сенбейсің. Менің ұлым. Олжас сенің ұлың екенін білем. Ол саған ұқсайды. Ол келген күннен бастап, оған ерекше назар аударып, маған тапсырғанынан сезгем. Енді біле тұра неге үндемей жүрсің? Мен не деймін? Қызықсың сенде. Енді не істемексің? Білмей. Басым қатып кетті. Осының бәрі менің кесірімнен. Барлық үстісіне қабаттасып кетті. Кімге шағынданарымды да білмейм. Мұхтар, кешірші мен. Келді ау деймін. Апа? Ау. Бибарс? Үйге қонақ келді. Қонақ? Келіңіз аға. Кіріңіз аға, кіріңіз. Бұл кісі Ешжан Мырза. Спорт басқармасының төраға орынбасары. О, аға. Қалыңыз қалай? Қалайсың. Е, апам, кеше көрісібек, бұл кісі біз жақтан ескі семейден екен. Апам екеу бір-бірін таниды. Шын ба? Е, бұйырса, сенің еміңе көмектесетін осы кісі. Не дедің? Е, енді бүгін бізбен жақынырақ танысуға келді. Аға, рахмет. Оқаш. Жоқ, Ешжан. Біз сенен ақша алмаймыз. Және? Олжас, сен оған сенбе. Біз одан ақша алмаймыз. Неге, апа? Себебін сұрамаңдар. Ешжан, ниетіңе рахмет. Е, дұрыс. Алмай қойық. Кеше Олжас, бүгін апам... Бейбарыс, балам. Мен тағдырым сендерге не ойын шықпа? Білгендерін істеңдер. Бейбарыс! Бейбарыс, бейбарыс! Апа, не болды? Кеше ғана таныспыз дедіңіз қой? Олжас, мен кейін саған бәрін өзім түсіндіріп берем. Кейін. Олжас. Олжас, мен сенің әкеңмін.
Бәсе. Бәрі түсінікті болды. Неге айдаладағы бір сырғанаушыға көмектесе қалды десем? Семейден болғаныңызға, оның үстіне тегіңіз Ақылбек болғанына күдіктеніп едім. Әкеңмін дейді ғой. Олжас. Кешіңіз ата, мына жерден арба мен бала өткен жоқ па? Жоқ, байқамадым. Не үшін келдің сен, Ешжан? Мен саған бізге жолама дедім ғой. Не үшін айттың сен осының бәрін? Мен жай ғана шындықты айттым және. Шындықты? Олар сені тастап кеткеніңді оңай кешіре қояды дедің бе? Бейбарыс! Олжас, кет! Жолама маған! Бейбарыс, мен тыңдаш. Сен білмейтін бір шындық бар. Менің өмірім сендер үшін ешқашан маңызды болмаған, Олжас! Бейбарыс, сен мықты жігіт едің ғой. Осылай беріле саласың ба? Сендерге қор болғын келмей, түсінесің бе? Қор болғын келмей! Өтінем, олай істемеш. Кет, жолама дедім саған. Жәрет, ақырын тыныш. Бейбарыс, сен анамыз неге ойламайсың, а? Сендер мен ойладыңдар ма? Біздің әкеміз табылды. Мен әкеміздің кім екенін білем. Сен білгің келмей ме? Мен райымнан қайтар алмайсың, Олжас. Сен әкеміздің түрін көргің келмей ме? Кім екенін білгің келмей ме? Кім болса да бәрібір. Ақырын. Жарайды, ақырын. Бейбарыс! Бейбарыс, қолым. Жақындама, апа. Қолыма, тоқтар. Тоқтар, баламау. Саған не болған? Қолымау. Қолымау, мен тек сендер үшін ғана өмір сүрдім ғой. Бұтамау. Және. Бір сен үшін қиындыққа да, жалғыздыққа да көндім ғой, құлыным-ау. Және, ақырын. Бейбарыс, балам. Балам деп айтушы болмаңыз бізді. Бейбарыс, сен бұлай сесең, біздің күніміз не болады? Апа, ақырын. Бейбарыс. Бейбарыс. Тыңда мен. Бейбарыс, маған қараш. Маған қара. Бейбарыс, өмір әрдайым. Тосын нәрселер жасаудан жалықпайды. Балам, маған қара. Көзіме қараш. Бейбарыс. Қане. Бірақ қандай жағдайда болсын сағың сынбау керек. Өмір күрестен тұрады. Ал күресу үшін өмір сүр керек. Бейбарыс. Бейбарыс.